Мемлекет басшысы кітап оқу мәдениетін дамыту және зерделі ұлт қалыптастыру жөніндегі шаралар туралы жарлыққа қол қойды. Құжат адами капиталды дамыту, қоғамның зияткерлік және мәдени әлеуетін нығайту, білім беру, тәрбиелеу және оқу ағарту ісінің негізгі элементі ретінде кітап оқу мәдениетін насихаттау мақсатында қабылданды. Кітап оқитын зерделі ұлтты қалай қалыптастырамыз? Бұл сұраққа мазмұндама баспасының негізін қалаушы Шыңғыс Мұқан тікелей эфирде жауап бермек. Қайырлы таң, Шыңғыс мырза. Қайырлы таң, Қайрат мырза. Сонымен қоғам ұлт болып кітап оқу үшін не істеу керек? Сұхбатты осы сұрақтан бастасақ. Бұл өте маңызды мәселе және өте маңызды құжат. Себебі оқу мәдениеті қалыптасса, халық кітапты көп оқиды. Халық кітапты көп оқыса, баспалар қазақ тіліндегі кітапты көбірек шығарады. Қазақ тілінде кітап қанша көп шықса, қазақ тілінің мазмұны, яғни контенті байиды. Қазақ тілінің контенті байыса, дамыса, қазақтар дамиды. Қазақтар дамыса, Қазақстан дамиды. Міне, сондықтан бұл кішкентай құжат болып көрінуі мүмкін, бірақ оның әсері өте орасан. Мәселен, 70-ші жылдардағы Финляндияны алайық. Финляндияда кітап оқу мәдениетін қалыптастыру бойынша құжат қабылдап, кітапханалардың қорын толтырып, және фин тіліне көптеген кітаптарды аудара бастады. Оның нәтижесі 2000 жылдары мәселен Nokia сияқты компаниялардың шығуына түрткі болды. Қазірдің өзінде Финляндия білім жүйесі алдыңғы қатарда әлемде. Және кітапты көп оқитын ұлт. 60-шы жылдардағы оңтүстік Кореяны алайық. Артта қалған ел болды. Корей тілін кәрістердің өзі ұмыта бастады. Сол кезде білім мен ғылымды ұлттық стратегияға айналдырды. Ал қазір Hyundai, Samsung деген компаниялар әлемнің жетекші компанияларына айналдырды. Сондықтан жалпы мемлекеттік саясат институционалды деңгейде тарихы 5000 жылдан астам. Сол мемлекеттік саясатта егер білім мен ғылымды ұлттық идеяға айналдырған мемлекеттік саясат тарихында ешқашан ұтылған емес. Ал ғылым мен білімнің діңгегі бұл әрине кітап. Сондықтан барлық нәрсе осы оқу мен тоқудан басталады. Мазмұндама баспасы осыдан 10 жылға жуық уақыт бұрын бастады. Негізгі біздің фокусымыз бұл әлем әдебиетін, әлемдік бестселлерлерді аудару. Ол неге қажет? Себебі әлемде 8 миллиард халық бар. Қазақстанда 20 миллион халық бар. Яғни әлем халқының 0,25% ғана Қазақстан халқы құрайды. Біз қалаймыз ба, қаламаймыз ба, қолымызға ұстап жүрген телефондар сияқты адамзаттың ойлап шығарып жатқан ақыл ойын өз тілімізге аударып беруге міндеттіміз әрі мәжбүрміз, егер дамимыз десек. Сондықтан осы соңғы 10 жылда мазмұндама баспасы 500-ден аса кітап шығарды. Әрине бұл өте аз, 500 емес, мыңдаған кітап, 10 мыңдаған кітап шығу керек. Қазіргі ақпарат генерациясының көлеміне байланысты әлемдегі қазақ тілде соншалықты толығып отыру керек. Оған екі жол бар. Біріншісі, Қазақстан халқының арасынан мықты ғалымдар, жазушылар көптеп шығу керек. Екіншісі, бүкіл адамзаттың ақыл ойын қазақ тіліне аудару керек. Қазақстан халқының ішінде қанша ғылымдар, жазушылар шыққанымен біз барбір адамзат. Сондықтан ілгері кеткен әлемнің тәжірибесіне қарасақ, ілгері кеткен әлем ең бірінші кітап оқу мәдениетінен бастаған және адамзаттың ақыл ойын, үздік кітаптарды өз тіліне аударумен жалғастырған. Енді Шыңғыс мырза, қайтадан жаңағы сұраққа қайта келейік. Енді қоғамды кітап оқуға бейімдеу үшін қайтпек керек? Бізде енді жаңа айтып жатырсыз, кітапты көптеп шығару керек деп, сұраныс соншалықты көп бар ма қазір? Соңғы уақытта сұраныс бар. Оған
жалпы жақсы кітаптар аударылып жатыр. Қазақстанның жазушылары, әсіресе жас жазушылары көптеген кітаптарды жазып жатыр. Мына әлеуметтік желінің арқасында маркетинг іске жақсы қосылып, жалпы жастардың арасында кітап оқу мәдениеті жай-жай қалыптасып келе жатыр. Егер бұл салаға мемлекеттік саясат жүйелі араласатын болса, барлық жерде мынау қоғамдық көліктердің іші сыртынан бастап, кез келген көрнекі ақпарат, кез келген әлеуметтік желдегі өте ықпалды тұлғалар не ішіп не жегенін емес, қандай кітап оқыған, қандай ой түйгенін елге жариялап отыратын болса, кітап оқуда көп ұзамай сәнге айналады деп ойлаймын. Енді қаулыда баспагерлердің мемлекет үшін пайдалы қызметтерін ынталандыру мәселесі назарға алынды. Баспаның негізін қалаушы ретінде ең алдымен қандай мәселелерді шешкен жөн? Менің ойымша, мәселен былтыр біз 100 кітап шығардық, оның бір ғана кітабы мемлекеттің қолдауымен шықты. Мен қолымдағы кітаптарды көрсетейін. Мәселен, Антиосал деген Насем Талептің кітабы, Аджемоғлының Why Nations Fail деген кітаптарын біз қазақшаға аудардық. Бұл жалпы халық оқитын әдебиет болмауы мүмкін. Бұл қазақшаға аудардық. Бұл жалпы халық оқитын әдебиет болмауы мүмкін. Бұл жалпы интеллектуал жұрт оқитын кітап. Мемлекет бұл тарапта не істей алады? Мәселен, қазақ тіліне кітап аударып жатқан, болмаса заманауи кітаптарды шығарып жатқан баспаларды санасақ, мына бір саусақтың өзі жетеді. Сол әр баспа шығарған үздік кітаптарды Қазақстандағы 7000 мектептің кітапханасына, Қазақстандағы 3000 кітапхана жүйесіне алып отыратын болса, соның өзі үлкен қолдау болар еді. Мәселен, ауыл шаруашылығы өнімін өндіретіндерге субсидия береді ғой. Ал ол өнім біздің физиологиялық қажеттілігімізді өтейді. Ал миымыздың интеллектуалдық қажеттілігін бұл кітап ақпарат өтейді. Сондықтан біз ауыл шаруашылығымен айналыспаймыз. Біз интеллектуалдық шаруашылықпен айналысамыз. Интеллектуалдық шаруашылықпен айналысатын адамдар өте аз. Себебі бұл жерде қолдауда көп емес. Бірақ осы құжаттан кейін, мемлекет басшысының жарлығынан кейін біраз дүние өзгереді ғой деп ойлаймын. Түсінікті. Рахмет ойыңызға, сұраққа жауап бергеніңізге. Құрметті көрермен, байланыста болған мазмұндама баспасының негізін қалаушы Шыңғыс Мұқан.